Түрмеден жазасын өтеп шыққан террористтермен аса қауіпті қылмыскерлер Астанаға аяқ баса алмай қалуы мүмкін. Елорда әкімдігі экспо кезінде қаланы сотталғандардан тазартуды ұсынды. Өйткені бұрын істі болған содыр, адам өлтіріп ұрлық жасаған қылмыскерлер бас шаһардың сәнін бұзады. Және сырттан келген қонақтар үшін аса қауіпті. Сондай-ақ атқамінерлер Астанадағы экспо нысандары мен Абу-Даби плазаны салып жатқан Пәкістан, Сирия, Ирактың азаматтарын да тексеру қажет деп отыр. Теракт жиі болатын бұл елдердің тұрғындары отандастарымызға жат ағымды насихаттап, лаңкестік әрекетке итермелеуі мүмкін дейді шенеуніктер. Халықаралық көрменің күн жақындаған сайын қауіпсіздікке тікелей жауапты ведомстволардың басшыларына маза кеткен. Бүгінде бас прокурор, ішкі істер министрі мен елорда әкімі жиналып, экспо кезінде Астанада кімнің жүріп тұруына рұқсат беретіндерін талқылады. Сонымен келесі жылы түрмеде жазасын өтеп шыққан содыр немесе өзге де ауыр қылмыс жасағандар елордаға кіре алмай қалуы мүмкін. Әкімдіктегілердің айтуынша, олар бостандыққа шыққан соң міндетті түрде қайта қылмыс жасайды. Әсіресе Астанаға қонақтар келіп жатқанда аса қауіпті екен. Экспоға дейін уақытта Астана қаласына 2500 бейнекамералар орналастыру қарастырылды. Бірінші мерзімде олар орналастырылады. Криминогендік аудандар болады, жаңағы қылмыс көп жасалатын аудандар, жаңағы енді нақты айта алмаймын қазір қай аудандар екені. Енді оның барлығы талдау жасалады, талдау жүргізіледі. Шенеуніктер Астанада жүрген шетелдік жұмысшылардан да сескеніп отыр. Қазір экспо Абу-Даби плазаның құрылысын Пәкістан, Сирия, Ирактан келген азаматтар салуда. Екі күннің бірінде теракт болып жатқан бұл елдердің тұрғындары отандастарымызды жат ағымға жетелеп, лаңкестік әрекетке итермелеуі мүмкін. Сондықтан құрылыс алаңдарында да жаппай тексеріс басталмақ. Тіпті Біріккен ұлттар ұйымынан арнайы сарапшылар келіп, Астанадағы қауіпсіздікті зерттеп бағалайды екен. Біріккен ұлттар ұйымы Астанаға үш сарапшыны жібермек. Олар келіп жағдайды зерттейді және алғашқы сараптамадан кейін екі аптадан соң тағы 6 маман жібереді. Олар тоқтайтын қонақ үйге жолына 11 миллион теңге керек. Бюджеттен ақша сұрап, қаржы министрлігіне хат жаздық. Ал Астана әкімі таксистерге қатты шүйлігіп отыр. Вокзал, әуежай маңындағы жалпы қала ішіндегі жолаушы тасып нәпақа тауып жүргендерді жаппай аттестациядан өткізіп, бір жүйеге салу керек дейді Секешев. Мамырға дейін қаланы тіркеуші жүрген азаматтардан да тазарту керек. Өйткені Астанада қылмыстың 70% өңірлерден келген адамдар жасайды. Сондай қазір қалада 9000 пәтер ресми түрде тіркеліп жалға берілуде. Ал 14000 пәтерді жұрт заңсыз жалдап отыр. Яғни жаңа жылдан бастап елордаға кіріп шығу қиындайды. Әр адамның жүріс тұрысы жіті бақылауда болады деген сөз. Сондай Астанада келесі жылы мектеп университеттерде жаңа оқу маусымы кеш басталуы мүмкін. Ішкі істер министрлігі халықаралық көрме аяқталғанша оқуды тоқтата тұруды сұрап отыр. Өйткені студенттердің әрқайсысы жеке көлікпен жүретіндіктен қалада кептеліс болады екен. Оның үстіне өңірлерден мыңдаған еріктілер шақыртылған, оларға жатақхана да керек. Ал экспо маусымда басталып 3 ай бойы өтеді деп жоспарлануда. Жаудыр Оразхан, Владислав Воднев, Бағлан Игіліков, КТК, Астанадан.